Бүгін Беларусь мемлекеті тәуелсіздік күнін тойлайды. Осыған орай Астанада Қазақстан мен Беларусияның жаңа кезеңдегі әлеуметтік, экономикалық және мәдениет пен білім саласындағы қарым-қатынас тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шара Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіне қарасты Беларусь тілі мен мәдениет орталығында ұйымдастырылды. Университет ғалымдары алдымен Беларусияның Қазақстандағы елшілігінен келген қонақтарға құттықтау хатты табыс етті. Бұдан соң екі елдің арасындағы қарым-қатынасты сөз етіп, баяндамаларын оқыды. Бүгінде Қазақстан мен Беларусияның барлық сала бойынша тығыз байланысы орнаған. Екі мемлекеттің арасында біріккен ғылыми жобаларды атқару деген жақсы орын алып отыр. Одан басқа біздің 20 шақты магистранттарымыз Беларусия мемлекетінің белді-белді мықты-мықты университеттерінде тәжірибе алып отыр. Осыларды жалғастырып айта беруге болады. Ал енді біздің тура бүгінгі дөңгелек үстелдің мақсаты екі мемлекеттің мәдениетін, білімін, ғылымын жақындастыру.